достаточно адекватно пережить, перелопатить, скажем так, себе. Ну, пожелаем Жандосу удачи. Я думаю, все у него еще сложится. Ну и, к сожалению, здесь сегодня может быть просто не его день. Сейчас третий бой у нас. Представляют нам первого его участника. Фарид Бабазаде, представляющий Азербайджан, город Баку, команду «Орион». Он сейчас появится здесь, в октагоне. Встретится он с казахстанцем, спортсменом, представляющим команду «Алаш Прайд», Бахтияром Нусибеком. Никнейм у него «Туркпен». И еще нас ждет одно серьезное такое жесткое противостояние. Что можно сказать о представителе Азербайджана? Это двукратный чемпион по боевому джиу-джитсу. Это уже говорит о многом. Четырехкратный чемпион Азербайджана по кемпо. Обладатель Кубка Черного моря по ММА. Достижение же нашего казахстанского спортсмена. Он мастер спорта по кадзюру, карате, до, двукратный чемпион мира по кадзюру, карате, трехкратный чемпион Европы по кадзюду, карате и чемпион Казахстана по боевому джиу-джитсу. Выступал он уже на турнирах ММА Алаш Прайд Селекшн. И именно этот поединок был занесен ему в Шердок. Одна победа на профессиональном ринге у него. А для представителя Азербайджана это дебют в профессиональных смешанных единоборствах. Красный угол октагона, приглашается его оппонент, представляющий команду «Алаш Прайд», Алматы, Казахстан, Бахтияр, по прозвищу «Туркпен». Біздер қазір бүгінгі жарыс кешіндегі үшінші жекпе-жекті тамашылайтын боламыз. Қазір 56 келіге дейін салмақтағы көкпұрышқа Фарид Бабазаде шақырылды. Әзербайжандық спортшы, Баку қаласының Орион командасының мүшесі. Ал оның қарсыласы жерлесіміз Бахтияр Несіпбек, лақап аты «Туркпен». Міне, болашағынан зор үміт күттіретін біздің спортшыларымыздың бірі осы. Қазір біз осы бір тұста осы жарысты ұйымдастырушы ағаларымызды әңгімеге тарта отырсақ деп шештік. Яғни бүгінгі жарыстың супервайзері, осы жарысты ұйымдастырушы Алаш Прайд кәсіпқой спорт клубының президенті Данияр Қасқарауов мырза біздің қасымызда. Данияр аға, қош келдіңіз. Мынау енді өкінішке орай жаңа Жандос екінші раундта қателіктерінің салдарынан деп айтатын шығармыз, жеңіп тұрған кездесуді беріп қойды. Осыдан бастаса енді әңгімені бірінші. Ассаламу алейкум, Алаш еді. Әрине, жаңа Жандос Исабек бірінші кездесуде уақытынан бұрын аяқталған мүмкіндікті пайдалана алмады. Бұл оның жіберген үлкен қателігі деп айтуға болады. Оның не себебі екенін айта кеткім келеді. Ол осы жарыстарға көп шықпағанның жаңағы тәжірибенің аздығы деп айтуға болады. Қазіргі уақытта мына Қырғызстан мемлекеттерінде өте көп, әр апта сайын деп айтуға болады, бірнеше жарыстар ұйымдастырылып жатыр. ВЕФ деген организациялар ашылды, Кичи Файтер деген клубтар ашылды, Құлату федерациялары. Қазір Қырғызстанда мықты спортшылар өте көбейіп кетті қазір уақытта. Енді өкінішке орай осы соққыны жіберіп уақытынан бұрын ұтылды. Әрине, жарыс болғаннан біреу жеңеді, біреу жеңіледі. Бізде Жандостың талай тамаша жеңістеріне куә болғанбыз. Өкінішке орай бүгін сәттілік жетіскен жоқ десек те болатын шығар, өйткені жеңіс біздің қолымызда болған. Дегенмен әлі біздің жерлестер өздерінің тамаша жеңістерімен қуантады деген ойдамыз. Міне, қазір жарыс алаңға темір торға шығып отырған спортшымыз жайлы айта отырсақ, Бахтияр жайлы аға, осы спортшының болашағынан зор үміт күтемін деп өзіңіз бір айтқан едіңіз әңгімеңізде. Несіпбек Бахтияр жайлы. Иә, Бахтияр Несіпбек Алматы облысы Жамбыл ауданы Франч Батыр ауылының тумасы. Жасы өте жас спортшылардың бірі, жасы 20-да. Мынау шығып отырған қазір Алаш Прайдта екінші кездесуге
шығып отыр. Бірінші кездесуде өзбек спортшысын таза жеңіспен ұтқан болатын. Енді бұл спортшы да осы Қайрат Ахметтер сияқты болашақта сол Қайрат Ахметтің салмағында болғаннан кейін бір үлкен жетістікке жете ме деп үміттеніп отырған спортшымыз. Бірақ әлі айтуға ертерек деп ойлаймын. Бұл енді кәсіпқой спорт болғаннан кейін 4-5 кездесуден кейін Бақтиярдың барлық қыр-сырын толықтай көруге болады. Сол себептен осы жарысқа Бақтиярды қостық. Қарсыласы мына Әзербайжан мемлекетінің спортшысы Орион деген клуб, мен өзім Бакы қаласында болып ол клубта көрдім жаңағы спортшылардың деңгейін, қатысу деңгейлерін. Қазіргі уақытта олар мына Россиядағы өтіп жатқан үлкен Fight Nights, ICB турнирлерінде қатысып жүр. Енді өздеріңіз білесіздер, мына Әзербайжан мемлекетінде спорт өте жақсы дамыған. Олимпиадалық спорт тұрғыда қатты көңіл бөліп отыр. Мына күрес түрлері, еркін күрес түрлері, дзюдо түрлері жақсы, өте жоғары деңгейде дамыған. Енді бұл үлкен Бақтиярға үлкен бір сын деп айтуға да болады. Осындай Алаш партиясының 100 жылдығына арнап Алаш айбар жарысы енді осындай жерде өзінен де толық мүмкіндігін көрсетуге. Әрине осындай кездесулерден сылады, тәжірибе жинақтайды. Бұндай кездесулер керек. Негізі қарап отырсақ, бүгінгі жарысқа қатысушылардың ішіндегі ең жасы да осы біздің Бақтияр екен, небәрі 20 жаста. Сондықтан сәттілік тілейміз спортшы болған. Дегенмен жаңа сөзіңіздің басыңызда айтып өттіңіз ғой, осы салмақта Қайрат Ахмет біздің өнер көрсетті деп. Енді тақырыпты сол жаққа қарай болсақ, Қайрат қазір қайда, қандай жаңалықтар бар, қандай келісімдерге қол қойылды Қайратпен? Міне қазір тамаша мүмкіндігін көріп отырмыз. Өте жақсы алды, енді осы мүмкіндікті жіберіп алмау керек Бақтиярға. Иә, қылқындыру әдісін тамаша қолдануда, бірақ Фарид Бабазада де қаншалықты шыдап бағады екен қазір көреміз. Иә, міне шыдай алған жоқ. Таза жеңіс. Құтты болсын міне. Алғашқы жеңісіміз, тамаша жеңісімен айтқанбыз, біздің жігіттерді әлі қуантады деп. 20 жастағы біздің болашағынан зор үміт күтетін талантты жігіт Бақтияр Несіпбек қазақ жанкүйерлеріне алғашқы жеңісті сыйлап отыр. Құтты болсын Данияр аға, міне. Рахмет, рахмет. Бұл Бақтиярдың екінші таза жеңісі. Енді Бақтияр алда осы таза жеңістерге жетіп көбірек тәжірибе жинаса, осы Бақтиярды үміттенеміз. Тағы айта кетейін, шыны керек, өз басым Бақтияр енді каратэден жақсы болғаннан кейін әлем чемпионы, Еуропа чемпионы. Сондықтан енді жасыратын жоқ, көбінесе аяқпен жұмыс жасайтын шығар деп күтеміз. Бірақ бұндай қылғындыру әдісін қолданады деп ойлаған жоқ едік. Соған қарағанда жан жақты дайындалған болып тұр ғой. Енді әрине бұл Еуропа жаңа Азия чемпионы каратэден, мен де айттым басында келген кезде, бұл кәсіпқой спорт, бұл жерде қазіргі уақытта мына партерде жаңағы грэпплинг кәсіптерін жақсы меңгермеген жағдайда өте қиын болады деп. Бірақ ол партерге көп көңіл бөліп жатқанын қазіргі жақсы соны білген себептен осы жарысқа қостық. Енді әлі де қуануға ерте, әлі де жұмыстар жасау керек. Келесі қарсыластары бұдан да мықты қарсыластар қоятын боламыз. Сол себептен сырттарға, үлкен жастарға шығады алдыңғы уақыттарға бұйырып. Жаман емес нәтиже. Екінші жекпе-жегі, екінші жекпе-жегінде таза жеңіске жетіп отыр. Алдағы уақытта да сәттілік тілейміз. Енді бағанағы сөзімізді сабақтай түссек, Қайрат Ахметов жайлы аға. Енді біріншіден мына жарыс өте тартысты өтіп отыр. Байқасақ, үш кездесудің біріншісі теңге аяқталды. Бірде бір қазір есеп саны бойынша. Енді Қайратқа тоқтай кететін болсақ